қалайын армыстар, назарларыңызда шарайына ақпараттар қызметі. Студияда Әсел Сәбитова. Бүгінгі тәуліктің негізгі жаңалықтар жайында. Іскерлігі заңдастырылмаған балабақшада 2 жасар бүлдіршінің аяғын күйік шалды. Осыған байланысты құзырлы орган қылмыстық іс қозғады. Абай болыңыз, үй маңын бойлай жүрмеңіз. Қар еріп күн жылығалы тұрғындарға шатырларды жиектеген мұз сүңгілерінен қауіп артты. Мемлекеттік кірістер департаментінде несие берешегінен қалай құтылуға болады, және кімдерде банкрот деп санауға болатын туралы талқыланды. Төлем қабілеттілігін қалпына келтіру туралы өтініштерді қабылдаудың басталуына санаулы күн қалды. Сот өзін-өзі қорғау белгілерін қарастырмады. Саяжай қоғамының күзетшісі қорғалатын аумаққа кірген қарулы адамдар тұста, бірақ өзі кінәлі деп танылды. Соттың шешімі саяжай тұрғындарының үлкен наразылығын тудырды. Олар бұл шешімді ақылға қонымсыз деп санайды. Мәселенің мән-жайын тілші біліп көрді. Сергей Чернов осы жылдың 21-ші қаңтарында серіктесімен бірге Весна саяжай қоғамының қорғалатын аумағына кірген 2 адамды байқаған. Оқиға сағат 19:30-да орын алып, нәтижесінде жанжал басталды. Он снимает с плеча. Олар дөрекілік көрсетіп балағат сөздер айта бастады. Біреу менің кеуде тұсымнан ұрып жіберді. Екінші адамның қару асынғанын байқадым. Ол бізді қорқытып сес көрсетті. Мен болсам оған қалталы газ балонын қолдануға мәжбүр болдым. Содан кейін полиция шақыртылып, саяжайларға кіргендердің өздерімен тағы 2 пышақ пен оқ дәрілері болған. Алайда оны алып жүруге рұқсаттары болмаған. Жедел топ мұнда келесі күні де келді. Күзетшілерден мәлімдеме алынбай, тек түсіндірме хат жаздырған. Содан кейін іс толығымен жабылған. Кейін қорғалатын аумаққа еніп кеткен адамдардың бірі полицияға қалталы газ балонынан көздің торлы қабығының күйіп қалғанын айтып арыз жазған. Сот отырысы өтіп, оның нәтижесі бойынша күзетшіні кінәлі деп тауып, 52 000 теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндеттеді. Саяжай қоғамының аумағына кірген азамат адамдардың барлығына дөрекі қарым-қатынас жасайды. Ол бұл саяжайдың иесі емес, күзетшілердің әрекеті басқаша қандай болмақ, мен түсінбеймін. Саяжай тұрғындары бір ауыздан әділетсіздіктің орын алғанын айтады, және барлық қатаңдықпен істі қарауын талап етеді. Олардың болжамы бойынша сотқа дейінгі тергеу толық жүргізілмеген. Полиция бұл мәселеде шешім шығарылғандықтан түсініктеме беруден бас тартты. Бірақ Қарағанды қаласының әкімшілік құқық бұзушылықтар жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының баспасөз қызметі бұл мәселеге қатысты жауап берді. Сотта күзетші кінәні ішінара мойындап, өтіп бара жатқан адамдар аңшылық мылтықты қолданады деп қорқып, өзін-өзі қорғау үшін газ құтысын қолданғанын түсіндірді. Жәбірленуші жолдасымен бірге аң аулаудан оралғанын және сатылатын үйлерді көру үшін саяжайларға кіргенін айтқан. 2-3 минуттан соң бұл аумақтан шығып үйлеріне қарай бет алғанда оларды күзетшілер қуып жетіп, талап қоя бастағанын түсіндірген. Сот күзетшіні жәбірленушінің денсаулығына қасақана жеңіл зиян келтірген үшін кінәлі деп тапты. Оған 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде әкімшілік айыппұл түрінде жаза қолданылды. Сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Саяжай тұрғындары тағылған айыппен келіспей адвокат жалдады. Мы считаем, что непосредственно это прямые. Күзетшілер өзін-өзі қорғау мақсатында тікелей өз міндеттерін орындады. Сот болса басқа шешім қабылдап отыр. Біздің білуімізше саяжай аумағына рұқсатсыз кірген адам ішкі істер органдарының бұрынғы қызметкері. Мы собираемся. Біз апелляциялық шағым түсіреміз. Содан кейін кәсіпкерлер палатасы мен президенттің адам құқықтары жөніндегі көмекшісіне жүгінетін боламыз. Арман Қызбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна. Жаңа мәдени демалыс орталығы бой көтерді. Өңір басшысы Ермағанбет Бөлекбаев жұмыс сапарымен Абай ауданының Құрма ауылында болды. Ол жаңа нысанның ашылуына барып, жергілікті кәсіпорынға да ат басын тіреді. Толығырақ келесі бейне материалда. Өңір басшысы тұрғындарды маңызды оқиғамен құттықтап, жаңа мәдени демалыс орталығы ауыл тұрғындарын қызықтыратын орынға айналатынына сенім білдірді. Бүгін сіздерге мынандай Құрма ауылын округында өте қуанышты күн деп айтуға болады. Мынандай мына мәдени сауық орталығы ашылып жатыр, көптен күткен өздеріңіздің. Сондықтан шын жүректен құттықтаймын сіздерді. Мынау ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша ауылдарыңызда су құбыры жасалды, өздеріңіз білесіздер. Биылдан бастап 4 көшелеріңіз жөндеуден өтетін болады, жарық орнатылатын болады. Осылай осы Құрма ауыл округі дамитын болады. Сондықтан осы жұмыс әрі қарай жалғастыратын болады. Рахмет сіздерге. Құттықтаймын тағы да.
Бұдан былай балалар да бос уақыттарын тиімді өткізе алады. Округ үшін негізгі мемлекеттік мекемелер де осында орналасқан. Атап өтсек, бұл ауылдық әкімдік, учаскелік полиция пункті, ветеринария кабинеті және пошта қызметі. Бұрын олардың барлығы көп қабатты үйлердің қарапайым пәтерлерінде орналасқан. Бұл школда біздің балаларымыз оқыды, бар балаларымыз оқып бітірді. Одан кейін жаңа школға көшті. Бұл қараусыз қалды. Ауылда ДК жоқ. Әрине, ДК керек, библиотека, почта. Бәрі бір жерде болғаны жақсы. Біздің ауылымыз өте үлкен ауыл. Жастар көп. Кішкентай жас өспірімдер көп. Сондықтан мен өте қуаныштымын. Әкім кең залдар мен кеңселерді аралап, тіпті кибер жабдықтарды өзі сынап көрді. Мұнда балалар қалаған үйірмелеріне барып, немесе спортпен шұғылдана алады. Ересектер мен тіпті егде жастағы адамдар да назардан тыс қалмады. Мұнда ауылдық клуб, балалар және жастар коворкинг орталықтары, сондай-ақ тамаша кітапхана орналасқан. Надо будет книжный фонд увеличить. Да. Книжный фонд у нас в апреле планируется. Хорошо. Домбыра, вокал, хореография үйірмелері, ауыл тұрғындарының белсенді демалысына арналған спорт және жаттығу залдары, тіпті тарихы мол хор бар. Спасибо, что посетили. Мы всегда будем поддерживать, так что будем привлекать на все вот такие наши какие-то областные и другие мероприятия. Хорошо? Хорошо. Құрма округінде демалыс орталығы көп жылдар бойы болмаған. 2016 жылы Құрмада жаңа мектеп салынды, ал оқу ордасы болған ескі ғимарат бос қалған. Ауыл ел бесігі жобасы бойынша ол қайта жаңартылып жөнделді. Осылайша жаңа мәдени демалыс орталығын ашуға мүмкіндік туды. Сондай-ақ облыс әкімі Құрма агрофирмасы жергілікті қала құраушы кәсіпорнында болды. Өткен жылы зауыт 253 мыңға жуық дана жұмыртқа және 448 тоннадан астам тауық етін өндірген. Агрофирма Құрма жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Юрий Кузьминнің айтуынша, фабрикада цех қайта жаңартылды. Одан тиімділік 4 есеге өсті. Биыл алғашқы тәжірибелі құс үйі іске қосылды. Енді қайта құру мен жаңа жабдықтардың арқасында әр құс қораларында құстардың саны артады. Онда 88 мыңға дейін тауық отырады. Бұрын 25 мың бас болған. Айтпақшы, зауытта 270 жұмыс орны бар. Өңір басшысы еңбек ұжымымен әңгімелесіп, қызметкерлер еңбек жағдайлары туралы айтып, ауылды абаттандыруға назар аударуды сұрады. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5 арна. Жеңілдікпен жол жүрудің алғашқы күні. Ел президенті қаңтар айының соңында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне көлік мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Нәтижесінде көп балалы аналар мен бірінші топтағы мүгедектер қоғамдық көліктерде тегін жүруге мүмкіндік алды. Бұл ретте аталған барлық санаттар үшін бұрын алынған әлеуметтік көлік карталарын пайдалануға болады. Қала маңындағы маршруттарда тегін жүру үшін бақылаушыларға анықтамалар мен жеңілдіктер туралы куәліктердің түп нұсқаларын көрсету қажет. Жақын арада арнайы карталар тегін рәсімделеді. Сондай-ақ 15 пен 18 жас аралығындағы жасөспірімдер қазір жол ақысының жартысын төлейді. 7-15 жастағы балалар белсенді картасы бар адамдарға жеңілдікті автоматты түрде ұсынады. Кімде бұғатталған болса, оны іске қосуға өтініш беру керек. Картасы жоқтарға рәсімдеу қажет. Айта кетсек, жаңа жеңілдіктер бақытты бала, бақытты ана, бақытты отбасы, бақытты ел жол картасына сәйкес енгізілді. Сонымен қатар осы республикалық бастамадан ертерек облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев Қарағандыда 1 мамырдан бастап 7 жастан 18 жасқа дейінгі балалар мен жасөспірімдерге тегін жол жүруді енгізу туралы жариялады. Және бұл өңірлік бастама өз күшінде қала береді. Іскерлігі заңдастырылмаған балабақшада 2 жасар бүлдіршінің 2 аяғын күйік шалды. Осыған байланысты құзырлы орган қылмыстық іс қозғады. Болған оқиғаны тәрбиешілер қалай түсіндіреді және неліктен мекеме заңсыз қызмет атқарып келген? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын тілшілер қатысын. Бүгінде 2 жасар Ваня ауырған аяғын басуға тырысып жүр. Ем алып жатқанына 1 ай болды. Жалпы балаларды балабақшаға тек 3 жастан бастап апарады. Сондықтан ата-анасы сәбиді әлеуметтік желіден тауып алған мектепке дейінгі жеке мекемеге берген. Айына 45 мың теңгеге күн ұзақ бақылау мен 5 мезгіл тамақ беріледі де уәде берген көрінеді. Бір топта 6 бүлдіршіннен болған мекеме бастапқы уақытта Ваня ешқандай кедергісіз барып жүрген еді. Алайда 27 қаңтар күні баланың ата-анасына болған оқиға туралы хабар берген.
Ребенок находился. Баламның жағдайы адам шошырлықтай болды. Себебі алғашқы үш күн қатты қиналдық. Бастапқы кездері балам шыңғырып тамақ ішпей қойды. Сол себепті ылғи ауырсынуды басатын дәрілер мен антибиотиктер қабылдап жүрдік. Бүгін менің балам жараланса, ертең басқалары не болады, кім білсін. Міне осы нағыз қорқыныш. Тәрбиешінің айтуынша Ваняны жуындырып жатқан уақытта екі орынды кереуеттің екінші қабатында ұйықтап жатқан бала жылай бастайды. Сәби құлап кетеме деп қорыққан қызметкер бүлдіршінді қараусыз қалдырып кереуеттегі балаға жүгірген. Дәл осы кезде бүлдіршіннің аяғы краннан ағып тұрған ыстық суға күйіп қалады. Осыған орай мекеме қызметкерін сол күні жұмыстан шығарған көрінеді. Десе де балабақша бізге қандай да бір түсініктеме беруден бас тартты. Айта кету керек, мекеме автотұрақ ғимаратының екінші қабатында орналасқан. Но это же садик. Здесь услуги няни. Здесь эта няня не работает, я не знаю, где она. Здесь частная территория. Попрошу, ко мне вопросы не задавать. Дәрігерлер екінші, үшінші дәрежелі термиялық күйікті анықтады. Анасының айтуынша полиция бөлімінде бастапқыда арыз номенклатуралық есептен шығарылған. Бірақ кейіннен тұтынушылардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігіне қойылатын талаптарға сай келмейтін жұмыстарды орындау немесе қызметтерді көрсету бабы бойынша қылмыстық іс қозғалған. Данное учреждение не является. Бұл мекеме білім беру қызметін жүзеге асыратын мектепке дейінгі мекеме болып табылмайды. Яғни бейресми, оның хабарлама жасау тәртібі жоқ және ол мектепке дейінгі білім беру саласында қызмет көрсету тізіміне жатпайды. Яғни ұйым ашылып заңсыз жұмыс істеген. Мұғалімдердің айтуынша мұндай жағдайда баласының кімге сенетіне ата-ананың өзі жауапты. Сондықтан алдымен мекеменің мәртебесін мемлекеттік білім стандарттарына сәйкестігін біліп, онымен келісімшарт жасасу керек. Жандос Бақытұлы, Ирина Ненашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Қарерип күн жылынғалы тұрғындарға шатырларды жиектеген мұз сүңгілерінен қауіп артты. Біздің қалада шатыр бойлай қатқан мұз қиыршықтары мен көмкерілген тұрғын үйлерде басқадай ғимараттарда аз емес. Шатырларды мұз сүңгілерінен тазартуға кімдер жауапты? Толығырақ тілшілер қатысын. Әдетте осы маусымда мұз сүңгілерінің қаупі күшейеді. Шатырдағы еріген қар ғимараттың жоғарғы бөлігінде тұтастай мұз болып қатады. Ондайда ғимарат маңайында іргелес жүру, тұрғын үйлерді жиектей өту аса қауіпті. Өйткені шатыр жиегіндегі мұз төбеден түссе, адамды жазым етеді. Темір тұлпарға да айтарлық зиян тигізері сөзсіз. Сондықтан қазіргі кезде көлік жүргізушілері де көлігін қояр алдында қырағы болуы керек. Это действительно очень опасно из подъезда. И шатырын бойлаған мұз сүңгілер шынымен адам өміріне өте қауіпті. Ересектер үшін де балаларға да қауіпі басым. Мәселен, подъезден шыққанда абайламасаң қатқақ мұз құлап кетуі ықтимал ғой. Жалпы бұл шатырдағы мұз сүңгілерін түсіріп тазалауға кімдер жауапты? Көпшілікті осы сауал алаңдатады. Мұндайда тұрғындар қауіпсіздігін ескеріп, шатыр шетіндегі мұздарды уақытылы алып тастайтындар да жоқ емес. Мәселен, Лабада көшесі 4-ші үй аумағында шатырдағы мұзды балтамен шауып алу жұмысы жүріп жатқанын аңғардық. Қатқақ мұз бар салмақпен жоғарыдан құласа төмендегіні ойран етеді. Сондықтан мұзды түсіру барысында учаскелік полиция қызметкерлері маңайды байқастап, қауіпсіздік шараларының орындалуын қадағалап тұрды. Тәртіп сақшыларын арнайы шақыртыпты. Мұз сүңгісі адам үстіне құласа адамның аман қалуы неғайбыл. Бірнеше күн болды, осындай қатқақ мұзды құлатып жатырмыз. Мына жұмысшыларды әкімшілік арқылы шақыртады. Ал біз жергілікті пәтер иелерінің кооперативі атынан жәрдемдесіп жатырмыз. Осынау иманда мұз сүңгілері құлағалы тұрғанын, тіпті өтіп бара жатқан екі адамға құлап кетуге шақ қалғанын көріп қала тұрғыны Евгения Акумова алаңдаушылық білдірген. Одан кейін пик қызметкерлері тұрғындар жергілікті әкімшілікке хабарласыпты. Әкімдік дереу әрекет жасап, арнайы техника мамандарды жіберген. Бұл тұрғын үйдегі мұз сүңгілерінің ұзындығы 1 метрге бойлап тұрғындар өміріне қауіп туындағандықтан әкімдік қолқабыс еткен. Ал заң бойынша тұрғындар өз басқарушы бірлестікпен келсе, мұз сүңгілерін техника жалдап өз қаражаттарымен алып тастауы тиіс. Тұрғын үй қатынастар туралы заңның 50-ші бабына сәйкес жалпы ортақ мүліктің үлескері тұрғын емес үй-жайды меншік иесі өзінің пәтерлерін, тұрғын емес үй-жайларын, сондай-ақ объектінің ортақ мүлкін күтіп ұстау ауыртпалығын көтереді. Осы заң талабына сәйкес Қазбек би атындағы аудан әкімдігі аудан тұрғындарын жалпы үй басқарушы компания ұйым өкілдерін пәтер иелерінің кооперативтері төрағаларын өздеріне қарасты нысандарды мұз сүңгісінен тазалау қажеттігін ескертуде. Ал негізінде талапқа сай тұрғызылған шатырда мұз қатпарлары жиектемеуі керек, яки шатырларда қар суын ағызып жіберер жүйе болуы шарт. Бірақ біздегі тұрғын үйлер көпшілігі бірнеше ондаған жылдар бұрын салынған, сондықтан шатырда су ағарлары жоқ. Бақыт Күлматова, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.
Бүгін Қазақстан бойынша 1-ші наурыз алғыс айту күні аталып өтуде. Осы мерекеге орай Қарағандыдағы Кеншілер мәдениет сарайында облысымыздың барлық аудандарынан келген балалардың арасында туған еліме мың алғыс атты байқау өтті. Кеншілер мәдениет сарайында балалар арасында туған еліме мың алғыс атты облыстық патриоттық ән байқауы өтті. Шығармашылық сайысқа Абай, Бұхар Жырау, Асакаров, Шет, Ұлытау, Жаңарқа, Нұра аудандары мен Балқаш, Теміртау, Шахтинск және Қарағанды қалаларынан 90-ға жуық жас вокалистер қатысты. Бүгін бірінші наурыз күні, алғыс айту күні. Бүгін мен қуаныштымын осы конкурсқа қатысқаныма. Бүгін орын алуға үміттемін. Байқау екі кезеңнен және екі жас аралығында өтті. Біріншісінде қатысушылар отан туралы, екіншісінде еркін тақырыпты ән шырқады. Қазылар алқасы вокалдық өнерді, орындаушылық шеберлікті, техниканы және сахналық бейнені бағалады. Қарағанды облысының мәдениет, мұрағаттар және құжаттама басқармасы жас таланттарға өздерін танытуға осындай ерекше мүмкіндік берді. Өйткені осындай байқауларда шығады небір талант балалар. Бұрында біз үшінші рет біз өткізіп тұрмыз. Небір таланттар шығады. Сосын сұраймыз. Ана жерде мындай конкурс болды, мына жерде мындай конкурс болды. Неге бұл бала шықпаған, неге көрінбеген деп. Сонда айтып жататын уәждері, бұл баланың жағдайы жоқ, қаражат жоқ дейді. Қаражат жоқ, осы талант ашылмайға шықпай қалады. Біз осыларды қанаттандыру үшін біз тегін осындай шара өткізіп жатырмыз. Байқау жеңімпаздары дипломдармен марапатталды. Сондай-ақ барлық қатысушылар мен олардың жетекшілеріне Қарағанды облысының халық композиторлар клубының алғыс хаттары мен патриоттық әндер жинақтары табысталды. Ақсәуле Еділқызы, Мейіржан Жұмабұрат, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қазақстанда алғыс айту күні қалай пайда болды? Кім кімге не үшін алғыс айтуы тиіс? Еліміздегі түрлі ұлт өкілдері бұл күнді қалай атап өтеді? Алғыс сөзінің құндылығы неде? Толығырақ тілшісі сабақтайды. Алғыс айту күні жылдан жылға қарқынды түрде тойланып келеді. Қаламызда да шет қалған жоқ. Достық үйінде мерекеге орай үлкен іс-шара өтті. Аталмыш жиынға қаламыздың игі жақсылары жиналды. Онымен қоса құтқарушылар өзге ұлт өкілдері де төбе көрсетті. Барлығының айтары бір. Ол әрине алғыс. Праздник, день благодарности. Бұл мереке Қазақстан тарихына тікелей қатысты болып саналады. Бұл мерекенің негізгі мағынасын, тарихыңды біл және онымен мақтан дер едім. Біздің ел көп ұлтты мемлекет. Бұл мереке сол бірлігімізді нығайта түседі. Бұл күні өзге ұлт өкілдері жергілікті тұрғындарға депортация жылдарында пана болған үшін, көмегі үшін алғыс айтты. Кешенің көрсеткен мәдени бірлестік атынан алғыс айту күнімен құттықтаймын. Как говорится, от всего лица Чайковой войны хочу поздравить всех с этим знаменательным днем. Керемет іс-шараның негізгі ұйытқысы қазақ қол өнерінің көрмесі болды. Облысымыздан жиналған шебер жандардың туындылары барлығын тәнтетті. Ел мұрасын елеусіз қалдырмай жүрген жандармен тілдесіп көрдік. Анамыздан, ұлтымыздан қалған. Бұрынғы кезде аналарымыз бүтін ел жұртымыз осы кестемен, сырмақ тігумен, терілумен, төрт түліктің малдың жүнімен жұмыс жасайды ғой. Соны көрбестік, өзім жақсы көремін, тастамаймын. Бар жиналған қонақтар Қазақтың бауырсағынан ауыз тиіп, өздерімен сарқытала кетті. Мереке халықтар арасындағы достықтың көрінісі десе де болады. Ұлтаралық төзімділік пен бейбітшілік Қазақстанның бүгінгі еңбегі. Жандос Бақытұлы, Серік Тоғаев, Данил Заславский, 5-ші арна. Алтын алма алғыс ал. Бүгінгі алғыс айту күнінде жазасын өтеушілер де ерекше атап өтті. Топ болып жиналғандар түрлі ұлттық тағамдар әзірлеп өзара сайыс өткізген. Темір тордың ар жағында өткен тартымды шара турасында. Жыл сайын алғыс айту күні маңызды мерекеге айналып келеді. Сондықтан нөмірі 31-ші колонияда әртүрлі ұлт өкілдері арасында аспаздық конкурс өткізу туралы шешім қабылданды. Сайысқа жазасын өтеушілер қатысты. Байқауға 6 адам қатысты, әрқайсысы қазылар алқасының өз аспаздық шығармасын дайындап ұсынды. Олар тағамның дәмін, дизайнын бағалады. Сонымен қатар барлық алты аспаз конкурстық бағдарламадан тыс екі жалпы тағам дайындады. Бұл сайысқа төрелік еткеніме қуаныштымын. Ерекше астардың дәмін татып, бағасын бердік. Барлығы жоғары деңгейдегі мамандар секілді таң қалдырды. Қатысушылардың әрқайсына тәтті сыйлықтар мен грамоталар табысталды. Сонымен қатар жеңімпаздарға туыстарымен қосымша кездесу ұсынылды. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.
Бүгін мемлекеттік кірістер департаментінде несие берешегінен қалай құтылуға болады, және кімдерді банкрот деп санауға болатын талқыланды. Бұл жолғы жиынға қоғамдық ұйым жетекшілері, блогерлер мен бизнес өкілдері қатысты. Төлем қабілеттілігін қалпына келтіру туралы өтініштерді қабылдаудың басталуына санаулы күндер қалды. Сондықтан да жаңа заңның жай жапсарын түсіндіру аса маңызды. Төлем қабілеттігін қалпына келтіру және банкроттық туралы жаңа заң 3 наурыздан бастап күшіне енеді. Бұл қарыздық жүктемені азайтуға мүмкіндік, дейді фискалдық орган өкілдері. Мысалы, төлем қабілеттілігін қалпына келтіру дегеніміз сот арқылы қарызды өтеу үшін 5 жылға дейін бөліп төлеу жоспарын қарастырады. Бұл процедураның артықшылығы жеке тұлға банкрот мәртебесін иеленбейді. Сәйкесінше банкрот деп танылушыларға қойылар шектеулерде ол адамға қолданылмайды. На сегодняшний день существует 3 процедуры. Бүгінгі таңда банкрот болып танылудың 3 процедурасы қолданыста. Соттан тыс банкроттық, сотпен банкрот деп танылу және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру заңы бойынша назар сала айта кетеріміз, бұл амнистия емес. Банкроттық деп танылған соң оның салдары бар. Процедура кезеңі барысында Қазақстаннан тысқары шығуға болмайды. Мемлекет кірістер департаментінің өкілдерімен болған кездесуде жаңа заңның азаматтарға пайдасы мен зияны жайында талқыланды. Жалпы Қарағанды облысы бойынша 23 мыңға жуық тұрғынның бір жылдан астам мерзім өткен несиелік берешегі бар. Бұл санаттағы азаматтардың барлығы қарызды азайту рәсімдерінің әлеуетті қатысушылары бола алады. Сотпен банкрот болып танылу және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру процедурасы бізде соттарда қаралады. Жеке тұлға сотқа арыз жазады. Бұл істе маңызды критерийлердің бірі арызданушының кредиторлық берешегі 1600 айлық есептік көрсеткіштен артық болуы керек. Бұл 5 миллион 520 мың теңгеден артық сомма. Сонымен қатар дауларды реттеу жөніндегі құжат қажет. Жеке тұлға басқа да тұлғалар алдындағы қарыздық берешектері бойынша да құжаттарын сотқа өткізген соң ісі сотта қаралады. Соттан тыс банкроттық рәсімді мемлекеттік кірістер органдары жүзеге асыратын болады. Қазақстан азаматтары өтінішті электронды түрде портал арқылы немесе халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы жолдай алады. Борыштық жүктемені азайтудың басқа да рәсімдер үшін тұрғындар 3 наурыздан бастап тұрғылықты жері бойынша сотқа жүгінгендері жөн. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5 арна. Жаңа идеялардың пайда болар аумағы. Саран қаласында 3 күн бойы білім беру саласындағы халықаралық инновациялық идеялар жәрмеңкесі өтуде. Мұндай деңгейдегі шара осымен 2-ші рет ұйымдастырылып отырғанымен облыстық межеде 6 жылдық тәжірибе бар. Бұл жәрмеңкені ұстаздар өмірінде ерекше орын алатын маңызды шара деп қарауға болады. Дәстүрге айналған іс-шараның салтанатты ашылуы Саран қаласының мәдениет үйінде өтті. Мұнда жоғары оқу орындары мен колледждердің, жалпы білім беретін мектептердің, ерекше білім беру қажеттіліктері бар балаларға арналған мамандандырылған мектептердің, Қазақстанның түрлі қалаларындағы балабақшалардың өкілдері жиналды. Іс-шара онлайн және офлайн режимде өтті. Сондықтан аталған жәрмеңкеге жақын шетелдің білім беру саласының өкілдері де қатысты. Бұл жәрмеңкенің педагогқа берері зор. Бұны біз алдын ала педагогтар бұл жәрмеңкенің болатын біліп отырады. Бұл жәрмеңкеге жыл бойы дайындалып, өзің оқу тәрбиесіне алған өнімін беруге мүмкіндік қой. Сондықтан бұл мүмкіндікті пайдаланып, тәжірибесін таратып отырған педагог, ол нағыз педагог. Қарағанды облысының білім беруді дамыту оқу-әдістемелік орталығы, сондай-ақ Абай Құнанбаев атындағы Саран жоғары гуманитарлық техникалық колледжі шараның ұйымдастырушылары болып табылады. Вторая международная ярмарка. 2-ші халықаралық 6-ші облыстық жәрмеңкеге еліміздің 7 аймағынан білім беру саласының қызметкерлері қатысуда. Ресей мен Беларусь мемлекеттерінен қатысушыларымыз бар. Алдағы уақытта алыс шетелдерді де қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Жәрменке бағыттарының тақырыбы республиканың білім беру жүйесін жетілдіру мәселелерін қозғайды. Қазылар алқасына әдістемелік қызметте және білім беру мен әлеуметтік сала мамандарының құзыреттілігін арттыруда инновациялық шешімдер әзірленіп ұсынылды. Атап өтсек, білім берудегі шешімдер, студенттерді кәсіби даярлау жүйесіндегі дуальды білім беруді ұйымдастырудың үздік модельдері және тағы басқалары. Бұл жәрменке тек жас мұғалімдерге ғана емес, сондай-ақ көп жылдық еңбек өтілі бар ұстаздарға үлкен мүмкіндік береді. Яғни олар өз инновациялық жұмыстарын көрсетіп, жаңартылған бағыттағы еңбектерін ұсыналады. Мұның бәрі мұғалімнің өзін де, балалар мен студенттерді де дамытуға ықпал етеді. Қатысушылардың жұмыстарын тәуелсіз сарапшылардың мүшелері қарайтын болады. Материалдар тезистер жинағында, YouTube арнасында және Padlet виртуалды тақтасында жарияланады.
Арман Казбегулы, Наталья Заяц, Бесінші арна. Құрметті көрермен, бүгінгі тәулікке айтар жаңалықтарымыздың реті мінекей осындай болды. Зейін қойып, тыңдағандарыңызға рахмет. Шарайнадан шынайы ақпар күтіңіздер.